мынау жалпы Қазақстандағы саяси қуғын-сүргін тарихын жалпы бүгінгі таңда біздің кәсіби тарихшылар мынау төрт кезеңдерге бөліп қарастырады. Бірінші кезең мынау 1926-1938-жылдардан бастаған алаш сиялыларын қудалау кезеңі, бірінші кезең. Екінші кезең мынау 37-38-жылдардағы жалпы халықтық саяси қуғын-сүргін. Үшінші кезең мынау 47-жылдар, 50-жылдардағы мынау қазақ тарихшылары Бекмағанов бастаған космополиттік саясат, сталиндік. Төртінші кезең мынау 1986-жылғы желтоқсан оқиғасына қатысқандар жазалау. Осының барлығы кеңестік дәуірдегі бір репрессиялық саясаттың көрінісі болды. Соның ішінде бір тоқталып өтетін мәселе мынау сталиндік репрессиялық саясат. Белгілі тарихшы, көрнекті тарихшы ғалым Мәмбет Қойгелдиев мынау сталиндік саяси қуғын-сүргін тарихын өзінің еңбегінде былайша дейді, топшылайды. Бірінші дейді, осы сталиндік қуғын-сүргін салдарынан дейді, біз мынау қазақтың байларынан айырылып қалдық дейді. Бай деген категориядан айырылып қалдық дейді. Өйткені байлары, қазақтың байлары бұл экономикалық күшіміз еттігін дейді. Біздің әлеуметтік экономикалық күш тұғын дейді. Осы байларды репрессияға ұшырауы дейді, біз мынау экономикалық тұрғын әлеуметтік тұрғыдан катастрофа дейді ғой, апатқа ұшырады дейді. Расында солай, байлар репрессияға ұшырады, біз үлкен аштық қалып келді, үлкен қиыншылықтар қалып келді шынайы уақытта. Екінші мәселе дейді, мынау не, бізде мынау рухани апат болды. Рухани апат деп отырғанымыз, Мәмбет Қойгелдиевтің топшылауы бойынша, мынау қазақ қоғамында жалпы кезінде, мынау яссауи жолымен жүрген, қазақи мынау таным түсінікпен жүрген, бізде сопылардың өкілдері болған ишандар, ахундар дейді. Осы ишан ахундардың барлығы дерлік репрессияға ұшырау дейді, бізде үлкен бір өзімізді ислам дінін танудың қазақи жолынан айырылып қалдық дейді, қазақи вариантынан айырылып қалдық. Қазіргі таңда мынау уахабилер дейді, сәләфилер түрлі ағымдарға кетудің мақсаты не? Біз өзіміздің таным түсінігімізден айырылып қалған салдарынан бізде үлкен бір қиыншылықтар тап болып отыр. Үшінші мәселе бұл қазақ зиялылары. Ойы бар, пікірі бар қазақ зиялыларының екі бірдей буынынан айырып қалдық дейді. Бірінші патшалық дәуірде білім алған қазақ зиялылары. Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов, Қаратаев тағы да басқа. Екінші совет дәуірінде білім алған қазақ зиялылары. Олардың қатарында Елдес Омаров, Мұхтар Әуезов, Темір Өжүргенов. Осылардың барлығы осы екі бірдей буын қазақ зиялыларының алдыңғы буынынан айырылып қалдық. Бұл не деген сөз? Бізде құлдық санаға алып келді шыққан уақытта. Зиялылар ойын ашық айта алмайтын үлкен бір құлдық сана бізде 70 жыл бойы орнады. Соның ішінде мына репрессияға байланысты айтатын болсақ, қазіргі таңда ғалымдардың зерттеуі бойынша 100 мыңнан аса адам репрессияға ұшыраған болса 37-38 жылдар, соның 25 мыңнан асасы атылған. Мен атылғандардың қатты бізде мынау репрессиядан кейін де бізде қазақтың әйелдеріне, қазақтың азаматтарын қудалайтын лагерлер жүйесі болды Қазақстанда. Шынын уақытта мынау тоталитарлық жүйенің лагерлік казармалық жүйе Қазақстанда жақсылап орнықты. Мысалы Алжир қазақ әйелдерінің лагерлері, Карлак, Степлак. Мына айта кетіп, біз көптеген бізде лагерлер жүйесі болды. Енді мен бұл жерде бір тоқталатын бір мәселе, бізде қазақ зиялылары 26 жылдан бастап бізде репрессиялық саясат нақты орныға басады. Мынау қазақ зиялылары әсіресе мынау алаш интеллигенциясы 20-шы жылдар биліктен кеткеннен кейін саяси күрестен. Бұлар енді саяси күреске шығу қиын екен білді ғой. Сондықтан да мынау ағартушылық салаға ден қойды. Баспасын басқару, оқу ағарту ісін басқару, кітап шығару, ғылыми зерттеу жұмыстарын ұйымдастыру, университеттер, институттар ашу деген, мектептер ашу. Міне осы салада көптеген жұмыстар атқарды. Міне сондықтан да алаш зиялыларын осындай ағарту саладан да құрту үшін мынау 26 жылдан бастап, әсіресе 25 жылы Ақжол газетінің сыны деген Сталиннің үлкен несі шықты. Жағдай декрет, Ақжол газетін жабу, оған партиялық қадағалау орнатылсын деген сияқты. Және мынау сол айтайық, осы қазақ зиялылары 33 жылдар биліктен кеткеннен кейін қазақ зиялыларының оның ағартушылық қызметін үлкен миссиясын бізде Темір Жүргенов, Қаралы Жүргенов деген үлкен қоғам қайраткері атқарды. Бұл Темір Жүргенов мына Орта Азия мемлекеттік университетін заң факультетін үздік дипломмен бітіріп, кейін ол сол университетте қалып, кейін Тәжік асырында мына статистикалық басқармасының бастығы, қаржы министрі, қаржы наркомы болып 31-33 жылдары Өзбекстан қалалық ағарту комиссары болып, 33-тен бастап осы Мырзаянның кезінде 37 жылға дейін бұл Қазақстанның қалалық ағарту комиссары болды. Яғни қазіргі тілмен айтқанда білім министрі. Және мәдениет өнер саласында қоса атқарды.
Осы яғни алаш сиялыларының қалып қойған миссиясын Темір Бекжүргенов осы 33-37 жылдар ары қарай жалғастырды. Қазақ университетін өмірге алып келді. Айтайық, көптеген драма театрлар өмірге келді. Консерваториямыз біздің ашылды. Міне осындай іс-шараларды атқарды. Дегенмен бізде осындай зиялыларымыздың репрессияға ұшырауы шын уақытта бізді үлкен бір құлдық санаға алып келді деп біз айтуға толық негіз бар. Жалпы репрессия деген уақытта тек қана сталиндік репрессиямен тоқталуға болмайды. Бізде репрессия одан кейін де Сталин бар кезде де, Сталин өлгеннен кейін де репрессия жалғасын тапты. Енді Темір Бекжүргенов негізінен толық бастауыш білім беруді, кәсіптік білім беру толық ашып негізін қалап кетті. Е, мыңға тарта мектеп ашты деген нелер бар. Яғни бұл жалпыға бірдей бастауыш білім беру, орта білім беруді толық қалыптастырған осы Темір Бекжүргенов болды деп толық айта аламыз. Мынау бізде қазақ зиялылары шынан уақытта зерттеліп жатыр 20-шы ғасырда. Бірақ мынау қазақ зиялыларының азаттық қозғалысы шынан уақытта бұл анау 33-37 жылға дейін жалғасын тапты деп айтуға болады. Біз мынау алаш бастаған интеллигенция қозғалысын бұл мынау көрнек тарих Қойгелдиев айтады, бұл ұлт интеллектуалдарының қозғалысы деп. Яғни бұл қозғалыс 19-шы жылға дейін бір кезең-кезеңге бөлінді. 1957 жылғы бірінші орыс революциясынан 17 жылғы ақпан төңкерісі кейін дейінгі қазақ зиялыларының бірінші кезеңі азаттық қозғалысының. Бұл кезде не істеді? Бұл кезде мемлекеттік думаға депутат болып сайланды. Петициялар ұйымдастырды, арыз шағымдар патшаға қарсы. Үлкен газеттер, журналдар ашты. Соның маңайына қазақтың жастарын топтастырды. Бұл қозғалыстың бірінші кезеңі. Екінші кезең, айтайық, мынау неден басталады? 17 жылғы ақпан төңкерісі мен қазан төңкерісі аралығында. Осы кезеңде мысалы алаштанушы ғалым Күлпаш Мырзамұратқұлы Ілиясов өзінің зерттеуін бегінде 60-тан аса, 65-тен аса қазақ съездері болғандығын айтады. Жалпы қазақ съездерінің ішіндегі ең бір ірісі осы екі қазақ съезі болды дейді. Бірінші жалпы қазақ съезі 17 жылы шілде айында болған Орынборда. Екінші жалпы қазақ съезі ол 17 жылы желтоқсан айының басында Орынбор қаласында болды. Бірінші жалпы қазақ съезінде алаш партиясы құрылса, оның бағдарламасы қабылданып, екінші жалпы қазақ съезінде алаш орда үкіметі мен оның құрамы сайланды. Енді 19-20 жылдан бастап алаш интеллигенциясы өзінің күресін тоқтатқаннан кейін бұл онымен тоқтаған жоқ. Төртінші кезеңінде болды. Бұл төртінші кезең қазақ зиялыларының азаттық қозғалысы. Совет үкіметінің сыртында болды, ішінде болды. Сыртында қозғалысты кімдер бастады? Мұстафа Шоқай бастады. 41 жылға дейін. Совет үкіметіне қарсы үлкен қозғалыс ұйымдастырды. Газеттер шығарды, журналдар шығарды, ұлттық ұйымдар құруға қатысты. Сондықтан да бұл қозғалыстың басында Мұстафа Шоқай тұрды деп біз толық айта аламыз. Екінші қазақ зиялыларының мынау ішінде болды. Бұнда кімдер не істеді? Бұнда қазақты ұлт ретінде сақтап қалу үшін не істеу керек? Мынау азаттық қозғалыстың мынау интеллектуалдық формаларын пайдалана білді. Айтайық, университеттер ашу, мектептер ашу, ғылыми зерттеу жұмыстарын қолға алу мәселесі көтерді. Мәселесі бір мысал Мұстафа Шоқай деген алаштың көрнекті өкілі бұл Ташкент қаласында жалпы қазақ зиялылары 20 жылдардан кейін қазақ зиялыларының 80% осы Ташкентке келді. Өйткені қазақтың көп 2 миллионнан аса қазақ осы оңтүстік Түркістан автономия республикасының құрамында болғаннан кейін осы жерге келді. Осы жерде Ақжол деген газетті ашты, айтайық, Шолпан, Сана журналдарын шығарды, Қырғыз ғылыми зерттеу комиссиясын құрды. Ол Қырғыз ғылыми зерттеу комиссиясы деген қазақ балаларына арнап математика, география, психология, педагогика оқытарын жазып шықты. Мағжан Жұмабай педагогика деген сияқты. Иса Тоқпаев Түркістан халықтарының географиясы. Олар 40-шы жылға дейін, Ұлы Отан соғысына дейін бұл еңбектер құнды болды. Бәрі пайдаланды. Міне бұның қатарында біз әлі де білмейтін қазақ зиялылары бар. Көп көріне бермейді. Енді жекелеген зерттеулер жоқ болғанмен кейбір монографиялық еңбектерді есімдер аталады, бірақ арнайы әлі зерттеуді қажет ететін зиялылардың өмірі мен қызметіне байланысты айтатын болсам, Иса Тоқтыбаев, Қоңырқожа Қожықов. Қоңырқожа Қожықовтың рөлі өте зор болған мысалы. Өте ағартушы ғалым, жадитшы. Иса Тоқтыбаев мынау Орта Азия мемлекет университеті құрылған уақытта соны мұсылман секциясының орынбасары болған. Оның төрағасы Мұннавр Қари Абдурашитов болатын болса, соның орынбасары осы Иса Тоқтыбаев болды. Мынау қазақ зиялыларының 20-30 жылдардағы ағартушылық кезеңі бұл әлде де бір қайта қарауды қажет ететін комплекс түрде, кешен түрде зерттеуді қажет ететін үлкен тақырыптардың бірі деп біз айта аламыз. Дегенмен неге осы репрессия басталды? Өйткені бұларды
құрту керек болды. Бұлардың азаттық қозғалысын. Азаттық қозғалысын 28-33-тен бастап, алаш зиялыларын толық қудалағаннан кейін 37-38-жылдардан бастап, бүкіл қазақ зиялыларының барлығы репрессияға ұшырағаннан кейін біздің азаттық қозғалысы осымен тоқтап қалды.